Bugün hürmetli körermen, katsuşlar köngül güylerin kalay. Men keşeyinde jürgüzüşlük parızımdan da biyik turgan janağı ol janağı perzent parızımdı bar orındap keldim. Bay kasam bir direkt şula batır. Oy bay ne bolgan keşe? Ayğay şu ne degen somdoq nege aytılat dep kimge aytıp jürsün tüsünbedim. Jan Davlet, Aysajan. Assalamu aleykum barşanızğa. Jalpı ya keşe bir awır dünyeler bolıp qaldı. Jalpı 10'dan 9 tilden deydi o. Endi şıdamın da şegi var deyip bir jağından. Osı vaqtqa dayın şıdap keldik, tıңдап keldik. Bir jarılğan kez bolıp qaldı endi. Jarılğan kez? Sağan keşe ışqanda ayan kelgen joq pa jağdağı? Tüs, eles, bir deme. İşte kelgen joq. Biraq endi ar närsenin özinin bir şarqtaw şegi boladı o. Belki sol sol şarqtaw şegi keşe bolğan şaq. Onın nenin şarqtaw şegi? Sen endi tüsüngenin boyunça Aysajanğa narazılığın bar, soy mı? E. Al endi. Ütken Şaqmırza osı vaqtqa dayın qança bayqadım, osı yerde otırım, tıңдап kelatırım. Anday bir Aysajanın şağıp söyleyitin yerleri var ғой. Енді ол сондай адам ғой. Жоқ, ол жерде просто сен қазақтың қызы емессің ба? Сен қазақтың андай. Сол сөздердің бәрі жиналып келді, сосын айттым, я, бізде осындай деген секілді. Бәлкім Aysajan жанағы сен қазақтың қызы емессің бе деген сияқты әңгімені айтса да, енді адамдардың өздерінің айтқан сөздерін өздеріне қайтарып беру процесі емес пе Aysajan? Сондай процесс негізі. Яғни сен адам не дейді тура соны, содан кейін соған аргумент беріп қарсы болдың. Өздерің мақтанатын нәрсені мен шай ғана соны өзі бұзғанда соны ғана айтам да негізінде. Жоқ, ол жерде дұрыс қой. Кеше просто сол триггер сөз болып қалды ғой, бірақ мағынасы если Шақмырза внимательно глубину қарасаңыз, мен олай тегізген жоқ негізінде. Мен жай ғана айтқан едім, бізде обществода болып жатқан нәрсе, бізде Қазақстанда деген да, ол жерге Қазақстанда дегенде татары, уйгуры, казахи бәріміз кіреміз. Біздің қоғамда деген это у всех у нас есть такая проблема в обществе, что девушек большинство случаев қыздар бәріне кінәлі болады, келіндер кінәлі болады, бірақ жігіттер емес. Жігіттер білген істейді, ақшасын бере ма, білмейді, бірақ келінге бәрін бетіне басады деген оймен. Негізі және мысалы қазақтың қызы емессің бе деп мысалы бір кәрістің жігіті де айтып тұрса, мен қазір таң қалмаймын. Өйткені білмеймін енді Жандәулет, сен де осы Қазақстанда бәріміз бірге өстік қой. Мен мысалы жақында ғана бір қызық дүние көрдім. Мысалы бізде мынандай әзіл бар ғой, егер бір қазақты кездестіріп есім орысша болса, демек ол кәріс деген, яғни шынымен де сондай біте қайнасы бірдей болып кеткен біз. Тіпті ана беш бармақ пен кимчиді араластырып кәдімгі жеп отырған қазақтар, соның дәмін көріп отырған мәссаған мынау үйлеседі екен деп отырғаны кәдімгі ұлт емес. Бұл жерде біз Қазақстанда бәріміз бір ортақ сезімге бөлінбейміз бе, бір ұлттық сезімге? Жоқ, мен Aysajan'ның ешқандай пікіріне қарсы келмеймін. Дұрыс, Aysajan өмірде болып жатқан дүниені айтып жатыр, бірақ менің бір ғана сол ішімді күйдірген ол қазақтың қызы деп айтып кеткен. Неге? Өйткені қазақтың қызында шынымен де неше түрлі арын сақтаған домалақ анамыздан бастасақ, бер жағында неше түрлі кісілер бар. Соны сақта деп отыр ғой енді. Дұрыс қой енді. Ол да соны ескеріп өтсе, қазақтың қызы өзін сақта ұстасы деп отыр. Бұл жерде сақта деген емес, бұл ада шағып сөйлеген кезде бұның сөзін төркін түсінетін болсаң, просто мойындау керек та Жандәулет. Онда бітейікші, ұзақ пікір талас болып кетуі мүмкін, бірақ естеріңізде болсын, бар ғой. Әлемде көрсете алмаған үлгіні біз осы елімізде көрсете алдық бүкіл әлемге. Қаншама ұлт пен ұлыстарды бір отанның, бір жаңағы шекараның төңірегінде, бір шаңырақтың астында кәдімгі тату-тәтті өмір сыралатынының үлгісін тек қана осы әлемде санаулы ғана үлгілері бар, соның ішінде біз ғанамыз. Сондықтан естеріңізде болсын, ешқашан жаман ұлт болмайды. Әр ұлттың ұлылары болады, әр ұлттың жаңағы бұзықтары болады, әр ұлттың кәдімгі дәстүріне, санасына қарсы келетін есімдер болады. Сондықтан ешқашан адамды ұлтқа бөле емес, адамды адамдылығына бола сынау керек және бағалау керек деп ойлаймын. Яғни ешқандай адам болмайды, мысалы ұлт болмайды жақсы жаман. Жақсы жаман адам болуы мүмкін, адам да жақсы жаман болмайды. Ол өмірінің белгілі бір кезеңінде жаман болып, содан кейін бір жақсы болуы мүмкін, соң қайтадан жаман болуы мүмкін. Сондықтан күнделікті өзімізге өзіміз есеп беріп отырайық. Олжас, қалайсың? Жақсы, шүкір. Шақмырза, қайырлы күн баршаңызға. Жаңағы жерде пікірімді айта кетейін, жалпы ұлттың жаманы болмайды, адам жаманы болады деген сияқты ғой. Содан кейін негізі кеше орынсыз айтып қойдым, бірақ қателігін түзелеу барысында өзі саз ортаға шығып кешірім сұрады. Ол да бір жағынан плюс деп білемін. Содан кейін негізі менің айтайын дегенім, жалпы бүгінгі эфир біздің набауымызға ауыр болатын сияқты, себебі жаңағы мұрнынан қан кетіп осы жігіт біртүрлі болды. Айтпақшы, осы бар ғой, мен осы бізді бақылап отырған медициналық білімі бар, кәдімгі тереңдеу білімі бар көрерменіміз болса, бізге бір көмек бересіз ау? Өйткені жаңағы Мадияр жаңа ғана эфирге шыға ала ма жоқ па, екі ойлы болып қалдық. Өйткені кәдімгі мұрнынан қан ағып біраз қиналып қалды. Қазір қалайсың? Қазір нормально, мен бірақ аяқ астынан
болды дегенде жоқ, просто тура сондай мәселе тек қана Мадиярда емес, сонымен қатар Ботада да бар. Иә. Тура сондай дүние. Яғни Ботада алдын ала сезеді. Өткен жолы жарнама кезінде айттың ғой, Шахмырза мен мұрнымнан қазір қан кететін сияқты деді. Эфирде мұрнымнан шынымен де қан кетті. Сенің де мұрнымнан қан кетіп жатыр. Ол не болды? А, негізі Бота енді мұрнымызды керек емес жерге тыға береміз, содан қанаған ғой деп айтқысы келіп тұр. Шахмырза, негізінде мен айтқым келеді, бұларға жанашудың қажеті жоқ, өйткені әрбір ойланбай айтқан біреуге тілеген қарғыстары мұрындарына қан болып шығып жатқан шығар. Жоқ, негізі қарғыс тілеген, мүмкін кішкене ойланып сөйлеу керек шығар. Иә, онда бірақ егер сондай жағдай болып жатса, жаным, сен қан сұрап давно жоқ болып кетуші едің ғой. Бәрін өзіңе ұқсатпашы, Ботажан. Тезірек жазылып кетуіңе тілектесмін. Ешқайсының әзілдейтін нәрсе емес. Кеше де мен ауырған болатын, оңалда да бір суықтап ауыр жүрген болатын. Бірақ енді қарашы, Мадияр, эпидемиологиялық жағынан қарасаң, енді бір адамның мұрнынан қан кетіп жүрсе, жарайды, бұл адамның физиологиялық ерекшеліктері ішінде бір процестер болып жатыр. Енді оны зерттеу керек деп ойлайсың. Бірақ екі адам болса, бұл кәдімгі жұқпалы емес пе деген сияқты ойға кетіп қаласың. Шахмырза, мен ойлаймын, Шахмырза, Мадиярға жұқса, ол жобандағы қыздардан емес, жобасы сыртындағы қыздардан деп, өйткені өзі білетін шығар. Неге онда Ботадан аға? Жай ғана сенің жоба сыртында қыз құрбыларың көп қой деп айтқым келеді. Жоқ жерден жала жаба бермейік, бірақ енді білмеймін, бір емес екі адам қатарынан болып жатқан, немесе ортақ бір дүние болып жатыр, білмеймін, бір қысым деңгейі өзгеріп жатыр ма, сендер сезімтал келдіңдер ме, неге әйтеуір Ботадан басталды, соң кейін Мадияр қосылды, енді ешкімге ары қарай тарамайды. Шахмырза қазіргі таңда бір ауырып жүріп жатыр дейді ғой, коронавирус сияқты. Жоқ, шынымен де сондай дейді. Мұрнынан қан кететін ба? Ну, қан кететін білмеймін, бірақ енді мен де сезген жоқпын, сразу бірден суаққа сияқты болды, сразу қазір ғана болды ғой сол. Мәссаған. Жарайды, енді Мадияр енді эфирге оралды, бекер оралған жоқ, өйткені таныстығы бар, баяндайтын ортаға шақырып алайық. Келеміз. Келе ғой. Жаңалық жалпы, таныстығың қалай болып жатыр? Алина есімі, иә? Шүкір Алла деп, негізінде барлығы жақсы, Алинада да жақсы. Сол кеше мен сырқаттанып, оңалды бір сырқаттап, мұзданып ауырып жүрген болатын. Сон кеше де мамама қысық курткаларымды алып, пока бізде қыс болатын сияқты деп ше, қайтадан алдыртқам. Негізі жіберіп тастаған едім ғой Жаркентке. Алинаның жағдайы жақсы, сөйлесулер, телефонмен сөйлесу болды. Кездескен жоқсыңдар ма? Өткенде кездескен болатынбыз демалыс күндері, сол күндері. Демалыс күндері. Ол жексенбі, иә? Жексенбі күні кездестік, иә. Жексенбі, жексіден бірін бері біраз күндер өтті ғой. Иә, одан кейін бар. Тартылыс жоқ па, бір кездесейінші, көрейінші деген? Негізі шынына келетін болсақ, бір қатты бір сөйлесуде болып жатқан жоқ бізде. Мәссаған, неге екен? Алинадан сұрайық. Келіңіз, Алина. Шахмырза, Венера ханым, сәлеметсіз. Қош келдіңіз, жайғасыңыз, отырыңыз, көңіл күйіңіз қалай? Сосын өткенде мен бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Бір кездесулер болмай жатыр деп біраз мені қорқытып қойды жігіт. Кеше мұрнынан қан аққанын айтпады ғой маған. Кеше де мұрнынан қан аққан, жаңа ғана мұрнынан қан аққан. Жаңа? Иә. Кеше звондап сөйлескенбіз, сол кезде ешнәрсе айтқан жоқ, қалайсың деген кезде де бәрі жақсы деп. Иә. Енді кездессеңіздер, бәлкім білетін бе едіңіздер, неге кездесу болмады? Кеше мен ауырып жатырмын деп айтқан болатын, қатты бір не емес, кездесуге, может, түнде барып қайтамын, нормально болып жатсам деп. Одан кейін жаңағы сестрам шақырған болатын ғой мені, келіп сорпаланып ішіп кет деп, сосын ояққа бардым, одан кейін барып ұйықтап қалыппын. Енді бір күн кездесе алмадық, ондай дүние болып тұрады. Бірақ енді мына жерде телефон қоңыраулары да жоқ деген сияқты әңгіме болды да, сондықтан күдіктеніп қалдым. Жоқ, звондастық, сөйлесіп жүрміз ғой. Сөйлесіп жүрміз, ешқандай мәселе жоқ. Неге олай болып жатыр деп. Енді жексенбі күні болса да бір кездесуі болды. Болыпты, соның видеосы бірге көріп алсақ болады. Экранға назар аударыңыз. Қай
Кайда кездешкенсиздер? Бул жерден жанагы Олжастын аппаратын кино жанагы кино көрөтүн жери сыяктуу го? Кинорум. Я типасын тендер сынып. Антикафе го? А, түшүнүктү. Ягъни ан жакка барып оюн савук куратын, кофе ичетин. А, специально кофе ичетин, получается, чай ичетин нелери бар орундары, сөйлөшөтүн. Сосын караокеси бар ичинде. И игровая, я на PlayStation. А, сол жақта кәдімгідей ойнап. Енді менің ойымша бір кездесу жасауға ерекше қызықты бір жер, иә? Ойында ойнауға болады. Қалтыншы маусымда антикафе тренд болып еді ғой. Барлық қатысушылар бірге жиналып антикафеге барды. Шықпай қойып ол жақтан. Қалай өтті? Негізі кездесу жақсы өтті. Бір сырласы, бөлең айтып, сондай нәрселер болды. Одан кейін өткенде де өтініш жасаған болатын, кішкене кеудің жауап келші деген сияқты қыпша. Өйткені Жанелдің несі қолдаушылар жазып жетті. Көп нәрсені пікірлерді сын Жанелдің қолдаушылары көп екен ғой негізінде. Маған да жазып жіберді. Не Ванеляға тискізесің, анау мынау деген сияқты қып. Түсінбедім, Жанелдің қолдаушылары саған. Қолдаушылар маған жазып отыр ғой. Не деп жазып отыр? Типа, не ғып Жанелдіға тисесің, не Жанелдіға не қарсы шығасың деген сияқты қып. Жанелді ғой тисіп отқан сендер емес. Сол ғой, сол керісінше Жанелдің қолдаушылары сол айт. Сосын мен Анеляға айттым, Анеля, что Алина. Алина, біз сөйлейтін ғой. Жанелді Алина емес пе едіңіз? Алина. Жоқ, әлде сізді Анеля деп атай ма? Жоқ, кішкене шатасып қалды ғой деймін. Өзі қобалжып па білмеймін. Жанеля, Анеля деп. Алина, сіз жалпы қанша болды Мадиярды танығаныңызға? Сол? Бір рет жаңағы клипқа түстіңіздер. Иә, содан бері 2-3 кездесу. Сол енді. Содан кейін былай. Барлығын біріктірсек, бір айға жетпейтіндей бір таныстық бар, иә? Конечно, иә. Бір ай емес, даже біз сол күні клипқа түскен күні бір күн болды. Одан кейін вообще сөйлескен де жоқпыз. Аха. Одан кейін барып жаңа үміткер болып келген кезде сол бірінші кездесуіміз ғой негізінде. Содан бері енді 1-2 апта болып қалды, иә. Сондай. Негізі Мадияр бекерден бекер шатаспайды деп ойлаймын. Енді Мадиярды біраз көбірек танимын ғой. Жалпы маған түрін омай отыр. Бірдемен бүлдірген бала сияқты болып. Мен өзім біртүрлі болып отырмын. Ауырғаннан кейін ба, даусында күшті болғандай басқаша шығып отыр ғой. Әй, ауырғаннан кейін бе? Мадиярды танитындарың бар ғой, бірден бүлдіріп қойған бала сияқты болып отыр, иә, кәдімгідей бірден. Жұмбақтап сөйлеп, Алинаны Анеля деп. Айтсаң екеуің бір жаққа бармаған ба едіңдер? Көмесай, морковка болып алмайды қазір мен. Бір жаққа бармаған ба едіңдер, сұрақ қой әшейін. Жоқ, сенің қазір просто образың бүгін. Жоқ, сұрақ айтып отырмын. Қазір образың просто күшті да, образың просто дес. Менің образымда нең бар? Көзім түспей жатыр сенің образыңнан просто. Енді айтсаң. Сен көзің басқа жерлерден түсіп. Мен сұрақ қойсам болады? Иә? Мынау алдында екеуіңнің стористарына қарап қалып едік, татуировка салатын жерге бардыңдар, иә, походу. Сен салдырдың ба? Қалай? Жалпы салдырсам қалай деп салдырайын деп ойладым, бірақ андай салдырған жоқпын. Негізінде ойым болды, сондай нәрсеге көз қарасымды, чтобы Алина айтты, давай Жанеляға қарсы сияқты қып істейік деген сияқты, давай мен де істейінші деп көрейін деген сияқты, бірақ ол нәрсе өзіме қайшы болғаннан кейін батылым бармай қалды істеуге. Сен Алина кәдімгідей денесіне сурет салу ниеті болды ма не? Жоқ, негізінде просто сөйлескенбіз татуировка жайлы. Ал? Типа қалай деген сияқты. Айтқанмын, типа ничего страшного, өзімде мысалы қаншама, иә, қанша жасымда, осы 16 жасымда салдырдым, соны өмір сүріп келе жатырмын. Просто заранее ойлану керек деген сияқты. Сосын ой етті. Жасап көрейін ба, хотя бы андай бір не түрінде деп ше, боди арт түрінде деген сияқты. Сосын мейлі деп енді не істедік? Деп ойландың, бірақ жасамадың. Жоқ, жасаған жоқпын. Негізінде бірақ стористерді ертең көрсетемін, айтам деген едің ғой. Не болды? Сөйтіп істеген деген ғой негізінде. Андай типа временный қып салдыртқам. Сосын өзім өшіріп тастадым. Демек уақытша жасадым. Уақытша ғана. Бірақ өзің өшірдің. Өшіріп тастадым. Сосын Анеля екеуміздің Алина, не, Анеля, не, Анеля, Анеля болып кетсін мен де. Алина. Сұрақтар туындап отыр. Осы Анеляның есімін не істеп жіберіп? Мне кажется, Шахмырза, бұл жерде Мадияр дато паниковать, атын шатасып отыр, өткені Алина бір сезонды бір кішігірім күшіңізді көрсеттіңіз ба? Не істеп қойдыңыз біздің Мадиярмен? Өзгеріп кетіп қатты сізбен танысам деп. Жоқ, вот сол нәрсені айтқым келген ғой негізінде. Біз сөйлесу барысында жаңағыдай қыздың кішкене мысы мені басып тастайтын сияқты. Кәдімгідей бүгіннің өзінде андай бір атылатын, бүйтіп сөйлесе алмаймын, білмеймін, неғып бір нетіп отырмын. Сені қорқып отыр ғой қыз, қаяқтағы мысты айтып отырсың. Жоқ, енді қазіргі емес қой, оның алдында просто сөйлескеніміз, чтобы негізі үлкен, жасы үлкен деп айтуға да келмейді, бірақ андай характері бар да қыздың ша. Мен сол нәрседен өзім төмен түсіп кеткеннен кейін бір қатты бір ашыла алмай жатырмын.
менің көз қарасымша Алина өте сымбатты да женственная девушка. Енді осындай жігіттердің мысымыз деп айтасыңдар. Қыздар енді қандай еркек қалау керек? Жанында мыссыз ез еркекті қалау керек па? Кішкене екі күннің бірінде жел үптесе ауырып отыра қаласыңдар. Біреумен ұрысқанда қандайсыңдар? Енді еркектер кішкене еркек болып мыстарыңды іспен көрсетсеңдер, мыстарың көтеріледі негізі сендердің. Жоқ, іспен көрсеткенде емес, бұл жерде просто так сөйлесу барысында анандай нәрселер болады ғой, бір штобы. Әлде менің уақытым жетпен ме ондай нәрселерге, жас үлкен болғаннан кейін ол нәрселер де бар шығар. Бірақ сөйлескен кезде бір совместный месте бір сөйлесе алмай кеттік қой. Не болады сол кезде? Мысалы қалай көрінеді? Мен мысалы Алинаны осы эфирде ғана көремін ғой. Эфирге жаңа ғана келген кезде қалай айтты? Мадияр, мұрнымнан қан кеткенін неге айтпадың деп кәдімгі бір нәзіктікті, білмеймін, Алинаны елестетсем бір жаңағы ашық қызыл түс, үйіңіздің барлығы сол түспен қоршалған, жаңағы Барбиді көретін, сондай бір образ елестейді маған. Және сен маған қазір мыс жайлы әңгіме айтып отырсың. Қалай айтса болады? Ой жаным, менің тырнағым сынып қалды деп отыратын қызға ұқсайды маған. Неге? Керісінше, наоборот. Чтобы бір үлкен кісілермен сөйлескен сияқты боламын да сөйлескен кезде де. Мадияр, емес ондай. Арамыз 3 жас қой, қателеспесем, Мадияр. Сен алдында айтып отыр едің ғой жаңағыдай. Мен еркек болсам деген сияқты. Сен бірінші еркек болсаң, сол кезде саған мыс келеді деп ойлаймын мен. Әзіл, әзіл дейсіңдер ғой. Оған қоса Шақмырза айтады ғой, негізі еркек өз болашақ 5 жылдығын білмеген еркектен без деп айтады ғой. Ол Мадияр 5 жылдығын емес, 5 күнінде алдағы уақытта не болатынын білмейді. Қазір вообще жұмыс істемейді, вообще не знаю, екеуміздің арамызда қандай разница бар екен білмеймін. Мен қандай нәзікпін, сен дәл сондай нәзіксің да. И бәлкім осы Алина сенің болашақ жарың ретінде қарастыруға болатын шығар. Себебі осы қыздың арқасында мысы көбірек болғаннан кейін сен адам болып, сені адам қылып шығарады деп ойламайсың ба? Неге олай өзіңде жоқ мысты мысымды баспастайды деп айтып отырсың? Енді қалай бар солай айтып отырмын ғой мен негізінде. Мына жерде сен айтып отырсың ғой жаңа 5 күндік өміріңді, алдағы 5 жылыңды білмейсің. Сен де білмейсің ғой алдында 5 күн не болатынын. Жоқ, бірақ сен өзіңді қызбен салыстырмасаңшы, ол қыз баласы ғой. Және де мен айтқым келеді да, қыздардың 40 тілін зерттеп, қалай разница деген қалай кетті? Сіз жаңа ғана мыс жайлы әңгіме айтып отырған жігіт, қалай разница деді. Еркек енді сіз де мысалы алдыңызда 5 күніңізді білмейсіз ғой, шаке. Сондай ғой. Құдай ана, абай айтушы еді, мен күнде сөз түсінбейтін надандардан жеңілемін деп. Негізі алдағы 5 жылдығын білмеген еркектен без деген қазақтың сөзі негізі. Оны Жанель ойлап тапқан жоқ, ол негізі шынымен сондай. Толық мақалды естігің келсе, 5 жылдығын білмеген еркектен без, 5 күндігін білмеген әйелден без дейді. Без деген не деген сөз? Без деген қаш деген сөз. Қаш деген сөз, ой жарайсың. Ал енді 5 жылдығын білмеген еркектен без деген еркектердің барлығы көріпкер болу керек дегенді меңзеп отыр ма? Енді сондай қып айтып отыр ғой оның ойынша. Сондай қып айтып отыр ма? Мәссаған. Не деген ақымақ халық біздің қазақ халқы? Жоқ енді жоспар, енді жоспарлап. Сондай білімсіз, түйсіксіз, түйінсіз. Не болса соны аузына келгенде айта береді. Айта кетсем, болады. Жоқ, ондай емес. Сөздің тіркесінде жоқ. Сөздің айтқанының өзінде ол прямой қып айтып отыр да маған 5 күн жұмысыңда. Негізі мен айта кетсем. Ал енді қалай түсінсе болады бұны, Мадияр? Алида, қалай түсінсе? 5 жылдығын білмеген еркектен без дегенді не айтып отыр бұл жерде қазақ? Алдына қойған мақсаты болмаса, ол адамнан қаш деп тұрған мағына деп түсінемін өзім. Айналайын, Алинада сенде жоқ ақыл бар екен. 5 жылдығын білмеген еркектен без деген ол көріп келдік емес. Мысалы 4 жыл 36 күннен кейін мына жерден қар жауады деген дүние емес. Яғни мен 5 жылдығымды білем деген сөз, мен мынандай бағытта келе жатырмын. Менің мамандығым мынандай. Менің қазір жағдайым мынау. 5 жылдан кейін мен елестетуім бойынша менде бір үй болу керек, тұрақты бір жұмыс болу керек. Ол жұмыс маған 1,5 миллион мен 2,5 миллион теңгенің арасында ақша алып келіп тұру керек. Бірақ жобасы мен жылына 2 рет саяхаттайтындай уақытым болу керек, жарым болу керек, балам болу керек кем дегенде біреу. Сондықтан былай деп жоспарла, өміріңді солай жоспарлаған кезде сол жоспарды жүзеге асыру әлдеқайда жеңілдеу боласың. Ал егер 5 жылдығын білмейтін еркек болса, ол ана қараңғы орманда жай жүрген біреу сияқты. Қайда барса да ол қайда бара жатыр, не істеп жатыр, қараңғы орман. Қайда барсаң да бәрібір ғой ол жақта. Орманнан шыға алмайсың ғой.
Сөйтіп адасып күндердің бір күнде өлетін бір тіршілік сияқты болып көрінеді маған. Иә. Сол енді 5 жылдығыңды білесің. Жоқ, ол иә, ол нәрсе план ғой, алдындағы қойған мақсаттан да. Ал өз мақсатым ба? Мен 5 жылдан кейінгі мақсат. Оны айтқым келіп тұрған жоқ, жоқ. Оны айтқым келіп тұрған жоқ. Неге? Ал айтпаймын ғой ондай нәрсені. Бұл арман емес, бұл сенің алға қойған мақсаттарың, жоспарың. Оны өзім ішінен нарғай жұмсы мен бітіп жайра қалып, ол нәрсе болмай қалса мен о жерде мен кінәлі болып қалам. Болмай қалса сол үшін айтасың ғой, бол жаулы жоспарым енді бұйырса, негізі осы бағытқа қарай бара жатырмын деп бір жоспар айтып бере аласың ба? Айтпай қойса ке, өзім істеймін арғай. Ну, өзім... Демек, мойындайсың ғой, 5 жылдығыңды білмейтін біреу. Жоқ, білем. Айтып берсе шоны. Айтпаймын. Жоқ, Шах Мырза, айта кетсеңші, кешіріңіз, мен сөйлеп отыр едім. Мысалы, сен осы айтып жатсың ғой. Қыздардың 40 тиымын зерттегенше, ер жігіттердің 50 тиымын өзіңе зерттеп, соны алмайсың ба? Қазір сен қызға ренжіп отырсың, қыздың мысы менен басым деп. Бірақ сен қалай қыздан мысың басым болады, егер сен қызға қорған бере алмасаң, қыз, мысалы, қыз сені мына жерде барлығынан қорғап алып отыр ғой. Сен түрлеріңе қарасаң, мысалы, сен, Манаржан, Райм, сендерді қалай қорғауға болады? Ой, сендер қызды қалай қорғайсыңдар? Сендердің түрлеріңе қарап, сендерді қорғағын келіп кетеді ғой. И осыдан кейін мынандай мысым болмай жатыр деген әңгімен айтпай қойыңдаршы, пожалуйста. Бота, рахмет сөзімді бөлгеніңе. Алина, қош келдіңіз. Жалпы бұл жерде Мадиярдың проблемасы ол керек кезде керек сөз таба алмайды да, всегда сөзінен авария болады. Және де мен ойламаймын бір Мадиярдың мысы жоқ деп. Жай ғана бұл жерде біз мыс пен сабырлылықты шатастырып отқан сияқтымыз да. Мадияр сабырлы, оны мыссыз деп қабылдап жатырмыз. Және де Алина, қараңызшы, мысалы, сіз қорғауға қалай айтсам екен, мұқтаж емессіз да, мысалы, сіз өзіңізді қорғап алғандықтан барлық ситуацияда. Сондықтан Мадияр үндемей отыр. Және де өзіңізге бұл сіздің таңдаған ер азаматыңызға осындай сын келіп жатқан, тиіп жатқан жоқ па? Өйткені бағанадан бері үндемей отырсыз ғой. Жоқ, бұл жерде мен айтсам, сұрағыма жауап алайын. Айтып жіберейін, негізінде Бота дұрыс айтады, әр қызға бәрібір де қорғау керек, қорғаушы керек. Өйткені алдында да мысалы Манаржан да айтып жатты, ана жақта бүйтіп киінбейсің ба, сөйтіп киінбейсің ба деген кезде, мысалы ол еркек адам, еркек адаммен менің ойымша енді еркек адам сөйлесу керек та. Жоқ, Алина, сіз маған ренжімеңіз. Сосын. Иә. Еркек адаммен еркек адам сөйлесу керек. Мадияр сөйлесті ме сосын? Ол еркек адаммен. Жоқ, мен ана жерде соны меңзеп отырсыз ғой, иә? Мен просто алдында ұрсып кеттім да, Манаржанға шыдамаймын. Кешірім сұраймын. Қайда? А, привет. Және сіздің ішкі бір сондай бір ойыңыз болды, иә? Енді бұл жерде бір еркек маған айтып жатыр, қасында отырған бір еркек бар. Екеуі сөйлесетін шығар деп ойладыңыз, иә? Үміттендіңіз кем дегенде. Болды ма ондай дүние? Болатын шығар деп үміттенемін енді. Енді болды ма? Мен вообще түсініп отырған жоқпын, не айтып отырсың. Жарайды енді, жарнамадан кейін Мадиярға мысыз дейміз. Қайдан табамыз? Сіздер де жаза кетіңіздер, жарнама. Да, Мадияр мен Алина. Мадиярдың айтуы бойынша Алинаның мысы өте басымды, ашылуға мүмкіндік ала алмай жүрім деген сияқталып отыр ғой жігітіміз. Ал Алинаның наразылығы неге өткен ауыр эфирде Манаржанға бір екі ауыз сөз болсын мені қорғау мақсатында айтпады деді, иә Алина? Жоқ. Айтып жүрсем бола ма? Әрине, болады. Болашақта деген ғой, мысалы еркек адам мысалы маған ұрсып жатса, немесе бір қарсы сөйлеп жатса, бір қорғап жатса, пожалуйста, деймін да, ол күшті ғой, ол плюс қой. Жоқ, мына жерде ше бір нәрсені түсінбей тұрмын да мен Ботадан. Мен ең біріншіден Мадияр сияқты мен мына жерде езбін деген жоқпын. Екіншіден мен қызымыз екеуміздің арамызда сен лампа жағып жүрген жоқсың. Мен қызыммен қалай жүргенімді білмейсің. Қызды қалай ұстайтынымды білмейсің. Ал үшіншіден мен не істеп не қойып жүргенімді білмейсің. Сосын жаңа мына жерде айтып жатыр ғой, Мадиярдың ақшасы жоқ, содан кейін шығар деп. Просто Мадияр Алинаның айтқысы келгені, мен сөйлеген кезде Мадияр маған сөйлеп, бауырым, қоя тұр, біз екеуміз сыртта сөйлесеміз. Ал қазір үндемей қоя сал десе, вот сол кезде Алина басқаша көзбен қарайды. Жоқ, Шах Мырза, мысалы мен саған айтқым келеді да, сен мысыңды қалай көрсететініңді біз көрдік қой. Біз саған тіпті ауыр сөйлеуге қорқамыз, сондықтан бізді провокацияға шақырмай қойшы, потом мысыңды көрсетіп тағы шығарсың бізге, пожалуйста. Қатыш, пожалуйста. Манаржан, мына жерде мен ез болып, мен сенің алдыңда бірдеңе төмен түсіп, мен саған бірдеңе деп атырмын ба не?
Неяқ мен өзің салыстырып отырсың? Жоқ, Тима, өзің сөйле. Маған келіп өзің сөйлесуге де келген жоқсың сол кезде. Қызың айтып отыр ғой қазір. Кім саған бірдеңе дедім ол кезде ол? Қандай неяқ? Сен шамалы. Қашан алдыңғы эфирде айтам? Неге айтып отыр кезде? Эфирде. Ұрсып кеттім ғой енді, манажан кешір енді ана жақта инстинкті жануар деп кеткені үшін. Өз өзіңмен сен қалдың ғой сол жерде. Мен қалай қалдым? Мен кәдімгідей айтып айтсаң да, қызға сен қайта қызды бір қорғаған да жоқсың ғой, брат. Сен шамал кеп мейған сөйлеген жоқсың. Қорғайын ба? Қорғап сыртта сөйлесу керек еді сол кезде. Сол кезде қорғамаймын. Пойыз өтіп кетті, бауырым, пойыз өтіп кетті, одан кейін керек емес. Пойыз өтіп кетті емес, сен немене мен өз өзіңмен салыстырып. Жоқ, енді Алина өзі айтты. Бағасын не істеп отырсың? Көтің қыста отыр. Қалай көтіңді қыста отыр? Қалай көтіңді қыста отыр? Қойшы, мен саған айтамын. Жоқ, өйтіп қатты кетпе. Аха, рахмет. Негізі мен өз ойымды айта кетсем, Алина қош, Алина ханым, я қош келдіңіз деп айттым ғой. Мен бірақ енді Манаржан дұрыс айтып отыр ғой. Алина, сізді дұрыс түсінді ғой, я Манаржан. Сізді дұрыс түсінді Манаржан, я? Яғни және сізге қарсы шығып сөйлеген жігіт қазір Мадияр саған айтып отыр. Я, мен 18 жастағы бала болсам да, еркек болсаң, кәдімгі сенің қасыңда, сені таңдап келген бір қыз болса да, жарың болмаса да, сені таңдап келген бір қыз болғаннан кейін, әй, тұра тұр, тәй, сені ол қызбен үйтіп сөйлеспе, сұрақтарың болса, маған қой, деген сияқты бір ауыз сөзді эфирде де айтпадым, эфир біткеннен кейін де айтпадым. Енді есіңе түсіп отыр ма деп. Сонда ол кезде бәрін жанталасып көтін қысып отыр деп айтқан барлықтарына мен ажырайын. Сен де көтінің қысып отырш, еркекше. Мадияр, эфир мәдениетін сақтайық, ә? Иә, айтпесе қазір. Шахмұрза Венера ханым мен Алинаға айтып кетсем болады ма? Ренжімеңіздерші. Менің ойымша бұл жерде Мадиярдың мысы туралы ештеңке жоқ, Мадияр. Енді мысты бала деп ойлаймын, өз өзіңді өтіп түсірудің қажеті жоқ. Менің ойымша Алинаның өзінде жасандылық өте көп. Ол шыққан кезде де әр істеген қимылы, мимикасы енді әнші болғаннан кейін актерлық жағынан жақсы дамытылған шығар деп ойлаймын. Эфир сыртында басқаша адам деп ойлаймын менің ойымша. Мадиярмен бір шынымен де Мадиярды басып тастайтындай бар. Жоқ, Ақенже, сен қай жағынан мыс көріп тұрсың Мадиярдың? Мына жерде негізі ол кезде айтып жатсың да есіңде қамапты, бірақ саған қазірдің өзінде менен мысты екен деген өз сөздің өзі еркек адамға тән емес, оның өзі әлсіздікке жатады. Вот қазір еркектердің көбісі сондай да, мысты әйелді қалай айта аласыңдар мысты екен, маған қарағанда мысты деп. Оның сөзі тек қана әлсіз еркектер айтады негізі. Мен ойлаймын, Мадияр, білмеймін енді өзіңнің табиғатың қандай, бірақ мен ойлаймын бұған мүмкін анасы кінәлі деген сияқты. Қазіргі кезде көпшілік аналар балаларын осылай өсіреді, былайша қатты кішкене еркек қылып қаттырақ ұстау деген жоқ. Мүмкін соның арқасында осылай болдың сен. Жоқ, Күмісай, сен жалпы олай Мадиярдың өзіне пікіріңді айтпақ, анасын қосудың керек жоқ деп білемін. Және де Алина ханым, сізге бір ойымды айта кетейінші, бірақ сіз маған ренжімеңіз, иә. Жаңа айтып жатсыз ғой, мен еркек адам мені қолдағанын қалаймын деген сияқты. Бірақ та сізге қарап, шынымен де сізді бір андай кез келген ситуацияда өз өзіңізді алып шығасыз да, және де сіз Мадиярға сізді қорғауға мүмкіндік берген жоқсыз. Мысалы, сізге біреу сөйлейді, сіз өзіңіз атылып кетесіз да, және де ондай қызды қорғау керек пе деп, жалпы мүмкіндік бермейсіз сізді қорғауға. Сіз өйткені өзіңіз білмеймін бір андай сразу жауап бергендіктен сізге қорғауға мүмкіндік жоқ сияқты. Жалпы жоқ, мен сұрағым бар, бұрынғы ара қатынасыңызда да дәл солай болды ма? Мысалы, әрқашанда өзіңізді солай қорғап шығатын ба едіңіз? Мүмкін сізде қалып кеткен привычка шығар. Жоқ, привычка емес негізі. Өйткені мысалы, просто мысалы бір ситуациялар болады, я где там бір екі адам мысалы сөйлеп жатса, олардың енді я сөйлеп қорғай аламын да өзімді, бірақ та барлығы жан жақтан талап енді жеп жатса, конечно, кішкене көмек керек. Ақкенже айтып отыр, мысалы жасандылық әрекеттері көп деген сияқты. Табиғи емес дейді. Табиғи емес деп мен сол жауап бергім келген. Мысалы жасандылық туралы Ақкенже, сіз айтпай ақ қойыңыз. Өйткені мына жаққа қалай келгеніңізді ұмытпаңыз. Басында келген кезде өзіңіз тырситып тоже көйлек киіп төсіңізді ашып емшегіңізді шашып бергенсіз. Маған поэтому ешнәрсе айтудың қажеті жоқ. Мен без маски десіз жоқ. Сіз мені дұрыс, сіздің сырт келбетіңіз жасанды деген әңгіме емес. Енді қалай жасанды? Әрекеттерінде не болыпты? Жоқ, әрекеттері жасанды, табиғи емес деген сөз. Жасанды дегенді сіздер тек қана сырт келбетке қолданыз. Иә, фальшивый деп түсініп қалдым мысалы. Олай емес. Неге деп отырған енді реакция, ол қолмен жасалатын реакциялар ғой енді. Соны айтып тұрған шығар бәлкім, әрекеттері жасанды деген сияқты. Мен сіздің внешний видіңізге мүлдем ештеңе айтқан жоқпын. Деп отыр ғой енді. Мысалы, сахнаға актер шыққан кезде
ol mısalı bir Гамлетті ойнап жатыр, я? Және ол анжақта ашуланып, бұлқан, талқан бол, бұйт, еле не бұйт деу керек. Бәлкім дәл сол сәтте ондай кейпі жоқ шығар ол кісінің. Бірақ енді актер болғаннан кейін сол кейіпке еніп, соны жасау керек. Тура солай сізде бір образда жүрген сияқтысыз деп отыр да саған? Жоқ, мен негізі актерлық, мен актер емеспін. Как бы әншімін, я артистпін. Бірақ та енді білмеймін, өзімнің өз қылықтарымды мен табиғи деп санаймын. Табиғи. Өткені, я, далада қалай жүрмін, нәрсе де солай. Сіз бағана айтып жатсыз ғой, мана жаннан сөйлеген жоқ, қорғап қалған жоқ деп, бірақ менің ойымша Мадияр сізді қорғағысы да келген жоқ негізінде. Сондықтан ойланғаныңыз дұрыс, жақсы жігіт. Бірақ қалай ұмытасыңдар, Ақкенже, бұл жерде Алина мен Алинаның қасында бәрімен ұрысқан Мадиярды мен көрген сол уақытта просто мүмкіндік Алина өзіңіз бермеңізден біріншіден. Екіншіден мыстыралы әңгіме болады тұр ғой. Допустим, қараңдаршы, екі ситуация да. Мадияр и Алина, Мадияр қалай Алинамен сөйлеседі. Екінші бар, Айбек бар бізде. Дилбармен қалай сөйлеседі? Сол мыс деген сондай болу керек пе, Айбек сияқты? Ей, аузын жап қатын, ей, мен сөйлеватырмын, мен еркекпін. Айсажан, сен бұл жерде. И сол моментте сіздер Айбекке басындар. Қандай жігітсің, қызды сыйламайсың ба деп. Қазір жігіт мысын өзін басып қызды сыйлаватса, сендер наоборот, дешченке ұнамайды сендерге, шо шалпы. Айсажан, сен қай жерден көрдің? Мен сөйлеп жатырмын, маған очередь алып қойдым. Қай жерден көрдің сен Мадиярды, жаңа қызды қорғағаным? Мына жерде чәңкілдеп қорғаған. Жоқ, Жанеле, дұрыс қой, қорғады Мадиярше, бірақ кімнен қорғады? Айсажан кімнен қорғады? Ол қыздардан қорғады ғой, только олдар сөйлеген кезде кәдімгідей Айнаның өзі ғана жауап беру ғой. Мен қазір мәжбүрімді ұзақты. Қызға сөз айтын деп соң, қызға тигізіп айттым отыймын. Еркек болса, еркек болса сол кезде сөйлеу керек деп отыр. Мен қызға бірнәрсе айтшы, допустим, бұл жерде сен қазір мәз болып отырсың, Алинаға мен айттым, маған Мади ештеңке айтпағанда соған мәз болып, мужик болып санаватсың ба өзің? Жоқ, жоқ, ондай емес. Айсажан, өтіп кеткен тема бұл. Қатырғаш, пожалуйста, манажан сұрағым келіп тұр, манажан төбелескің келіп тұр ма? Сен? Жоқ, төбелескің келген емес, сол кезде мен саған қорғамадым деп, Алинаның ойын саған жеткізіп отырмын. Сол кезде маған сол кезде сөйтіп айтқан кезде мен де мүмкін қоя салатын. Сен қорғайсың ба? Мен қорғаймын, любой. Любойын қорғаймын. Любой спортшы болсын, басқа болсын, мен қарақатты қорғаймын, ортада сөйтіп жеп отырса. Манажан, сен бірінші өзіңді қорғаған. Жоқ, бұл жерде ша детский сад болмай қойыңдаршы, пожалуйста. Вот именно, жоқ, мен просто детский саттың мінесін білгім келіп тұр просто так. Детский сад емес, просто бұл жерде жастың несі емес, ақылыңмен санассай бауырым, ақылыңмен. Ақылың жоқ, сен ақылың болмай отырып отырсың бұл жерде қазір. Даже ортада болған ситуация түсінбей отырсың ғой, бауырым. Мынандай ақыл бар үлкен кісілерде. Дураком не будь дураком деген ақыл бар. Мен орысша түсінбедім, қайтып айтшы. Ақымақ пен ақымақ болма деген ақыл бар үлкендерде. Мен ортамын, мен ақымақ болып отқан жоқпын, мен ортадағы ситуацияны оған түсіндіріп отырмын, болды. Мен сен менмен емес, сен ақымақ болып отырсың ғой, ол жерде сен кішкене логикаң кетпесе. Шах Мырза, айта кетейінші, шынымен де қазір сен де үлкен басың, мен мына жерде сен кішкентайсың, 18 жасқа баласың деп төбелескің келіп отыр ма деп не істемей ақ қойшы. Және айтқым келеді, осындай яркі, өте әдемі қыздың қасында сен әрқашанда екінші фон, екінші орында болып қаласың. Егер сен өзіңді еркек ретінде көрсетпейтін болсаң, сондықтан кінәні қыздан емес, өзіңнен іздеп қарамен. Шах Мырза, түсінбей отырмын да қазір бұл жерде. Қазір бәрі Мадиярға тиіс. Қыздарды вообще негізі қыздарды жалпы түсінбей отырмын. Қазір Мадияр мысалы бір жағынан ойлап қарасақ, қыздармен сағыласпай жалпы үндемей отыр ғой. Үндемей отырса тағы да мысы жоқ дейді. Ал если қыздарға ответ қайтарса, сен қыздармен қатын сияқсың дейді. Мен түсінбей отырмын логиканы. Айтып жатқан қыздарға емес, кем дегенде мысалы жігіттер бірдеме деп жатқан кезде, иә, қыздар сендермен сағыласпай қояйын, иә, артық болар. Бірақ кем дегенде жігіттер, мен отырмын ғой мына жерде кішкене, иә, саптарыңа тұрып өздерінің қалыптарына түсіп, кімге келіп отырған үміткер екенін ескеріп, кішкене үндемей тұрасыңдар мүмкін деген сияқты, бір ауыз сөзінің өзі бір артықшылық болмайтын ба еді деген сөз. Шақ Мырза, дұрыс айтасыз онысы. Қараш, Мадияр, бұл жерде мысты деген сөз және манаржанға қарсы шықты деген сөз
Яғни Манаржан сенің үміткеріңе тиісіп жатқанда сен үндемедің деген сөз міндетті түрде оны барып ұру немесе онымен барып ұрсу дегенмен мысы өлшенбейді. Жалпы ортақ теория ретінде қабылдайықшы. Сенің таңдаған немесе сені таңдаған қасыңдағы аруды қорғау кімнің міндеті? Әрине менің міндетім. Сенің міндетің. Демек, жарайды, қыздардың арасындағы әңгімеге ер азаматтың араласқаны бір түрлі, бірақ ер азаматтың салып жатқан бір. Әй, сен бүйтпейсің бе, үйтпейсің бе, қысқа кимейсің бе, ұзын кимейсің бе, анау да мынау деген кезде, сенің міндетің бе де, әй, тұра тұр, сен үйтіп олға қызға үйтіп сөйлеме, ол менің қасымда отыр деген дүниені жасау керек пе жоқ? Иә, дұрыс айтасыз, Шахмырза. Жасау керек пе жоқ? Жоқ, Шахмырза, айта салайын, сол нәрсе. Жасау керек қой, иә? Әрине, жасау керек, бірақ... Ал енді қара, Манаржан тура соны саған айтып отыр. Неге соншалықты наразы болып отырсың? Жоқ, жарайды, ол нәрсені айтты ғой, бұл жерде қысқа не үшін қысқа киесіз деген сияқты, мадияр қысқа киген адамдар ұнамайды деп. Мен ол кезде оған қарсы шықпаймын ғой, ол менің пікірімді бұл қызға жеткізіп жатыр, түсіндіңіз ба? Сол кезде оған қарсы шықса, мен ол кезде менікі дұрыс емес болып қалады. Неге айтасыз? Ол сөйтіп айтты, неге қысқа киіп аласыз деп. Мына жерде менің де аузым бар, маған келіп отыр, ұнамаса өзіме қайтам, қызға арта. Жоқ, мен өзімнің арын қалай, маған келіп тұрған қызға мен сразу неге қысқа киіп аласың деп айта алмадым. Өйткені мына жерде ортақ пікір болғаныңыз, байлықтан ой болғаныңыз. Сен айта алмасаң, неге біреуге айтуға рұқсат бересің? Мен өйткені бұл қызға айтпағаннан кейін ол айтқаннан кейін мен сұрай қабылдаған жоқ, неге оған қарсы шыққан жоқ, бірақ сол үшін бір сөз айтып кетейін, мен қысқа киген жоқпын ғой, мен шалбармен келдім ғой, екі күн бойы кімнің есінде болса. Бүгін үшінші күн, бүгін көйлек киіп келдім. Сонымен иә, мысы бар мысы жоқ деген пікірталас болып жатыр, бірақ мыс деген не жалпы білесіңдер ме? Мыс деген не анықтамасы? Ол стержень мінез ғой. Стержень? Иә. Мыс деген купрум деген не? Купрум. Жарнама деген жоқ. Жарнамадан кейін жауап беремін. Сіз қалай ойлайсыз? Мыс деген не? Жарнамадан кейін. Ортада Мадияр мен Алина және Шәкеміздің қойып отырған сұрағы қатысушыларға купрум деген не деді. Купрум білуіміз бойынша химиялық элемент және мыс пен енді байланыстырып қойғаны ғой сіздерге қатысушылар. Жалпы мен айтсам болады ма? Химияны білесіңдер ме? Купрум деген не? Жоқ, мен сендерде химияны өтпедіңдер ма не? Аргентум, аурум, купрум білмейсіңдер ма? Жоқ, бота жоқ, мен мына жерде мыс туралы айтайыншы. Мыс туралы білемін тек. Мыс деген не айтшы? Мысалы мыс деген адамның өзіне сенімділігі. Мыс деген не табиғатта? Табиғатта екі түрі бар ғой, мысалға мыс ол темірдің бір түрі, екінші мыс деген ол жалпы адамның өзіне деген сенімділігі. Ал неге екеуін теңестіріп қойған қалып? Мысалы орысша синоним сөз ғой. Мыс дегенді орысшаға аударыңдаршы. Медь бұл бір элемент ретінде. Ал енді мінез ретінде қалай аударылады? Мыс деген не? Орша. Химияны бота білет. Орша мыс дегенді характер дейді. Характер. Стержен деп дұрыс айтып отыр ғой. Бірақ неге қазақ оны мыс деген? Мыс қатты элемент емес. Ол керісінше майысқақ емес. Ерекше болғаны. Мыстың мыс жұмсақ болғанымен беріктігі мықты. Көрдіңіздер ме? Сіздер мыс дегеннің жалпы мінез ретінде мыс деген не екенін білмей, бірден оны мысты сендер сабырлықпен шатастырып жатсыңдар дедің ғой. Ал айтшы, мыс деген не, сабырлық деген не? Мыс дегеніміз ол жалпы мінез ғой, Шахмырза. Қандай мінез? Мысалы, у человека есть стержень дейді ғой, сол сияқты мысты адам мысалы өз сөзін жүргізе алатын. Қалай жүргізеді? Міне қазір Айсынжан айтып отыр. Айбекті көрдіңдер ме? Ей, тыныш отыр, айғайлама, шулама деп отырған мысты жігіт пе? Енді мен мыстың мамандығын бітірмеген, бірақ та енді мыс деген әркімнің түсінігінде әртүрлі ғой. Менің ойымша ол адамға сөзін жүргізе алатын адам деп ойлаймын. Мен айтайыншы, мыс деген не екен? Жалпы мен ойлаймын, негізі мыс деген ол басымдылық. Басымдылық болғанда ол күшпен емес, физикалық тұрғыда емес, тек қана андай көзбен барлығына жұмсайтын, көзбен басқара алатын адам деп ойлаймын. Мен мысалы Алинаның Мадиярға қарағанда мысы басым екендігін растай аламын. Шынымен де мен мысалы екеулерінің кездесулерінде болған жоқпын. Екеуі жеке қалған кезде қандай әңгіме жүргізетінін білмеймін, бірақ Алинаның мысы сенің мысыңнан басым екенін көре аламын. Алинаның сөйлеуіне де қажет жоқ. Мен бүйтіп бір қарап, аха, мына кісінің мысы басымырақ деп ойлап отырмын. Неге? Өйткені қараш, Алина қалай отыр. Арқасы тік, басы көтеріңкі, бір аяғы бірінің қолында. Және байқасаңыздар, бағдарламаға шыққалы бері мына позициясы өзгерген жоқ. Ол
өзіне сенімді, сіздер не десеңіздер де тойтарыс беріп жауап беруге дайын және жағдайды өзінің бақылауында ұстап отырған біреу. Яғни мен бәріне дайынмын. Менде қазір ішімде стресс жоқ. Мен қобалжып тұрған жоқпын. Қазір Ақкенже былай айтса мен не деп айтам деп отырған жоқ. А Мадиярды қараңыз. Бір бағдарламаның ішінде 15 минуттың ішінде 5-6 рет позицияңды өзгерттің. Мысалы, мынаның өзі қашуға дайындықтың белгісі. Яғни мынау бірден болса қашуға дайынмын деген, яғни дене тілі ғой. Арқасы бүгіліп отыр және жалтақтап отыр. Не болады екен? Кім не дейді? Мен қалай реагерде деймін? Яғни стресс бар ішінде. А стресс деген білмеймін де, сен мысалы, Мадияр айтып отыр ғой, қазақ деген не деген ақымақ халық, 5 жылдығын білмеген еркектен бездейді, оның бәрі көріпкер болу керек пе деп. Ол да бір ақымақтықтың белгісі ғой. Неге 5 жылдығын білу мысты қалыптастыру үшін шешуші фактор? Көріпкер болмасаң да 5 жылдығын білмейтін еркек қашанда жалтақ болады. Оның мысы болмайды ешқашан. Неге? Оның өзіне сенімсіз болғаннан кейін. Неге ол өзіне сенімсіз? Содан кейін шығар. Өйткені оның жоспары жоқ. Саған кез келген бір өмірі көрмеген техниканы алып келді дейікші. Қалай қосылады, қалай жалғанады, не істерінді білмейсің. Және оны сындырып алуы мүмкін, я қосам деп жатып. Өйткені білмейсің ол қалай жұмыс істейтінін. Ал енді тура сол техниканы саған кәдімгі нұсқаулығымен берсе. Инструкция к применению. Мынаны мына жаққа қосасың, мынаны мына жаққа қосасың, сосын тоққа қосасың, сосын ол былай жұмыс істейді, осылай жалғайсың деп жазып берсе саған. Уайымдайсың ба? Жоқ, ойнамайсың. Уайымдамайсың, иә? Өйткені сенде нұсқаулық бар қолында. Өмірің сенің сондай дүние емес пе? Иә, түсініп тұрмын. Сенің өміріңнің нұсқаулығы болмай, өміріңнің не істерін білмей сындырып алуың мүмкін ғой тағдырыңды. Тура сол сияқты қазақ айтады, 5 жылдығын білмеген еркектен без деп. Өйткені оның жоспары жоқ, өмірге деген нұсқаулығы жоқ. Демек ол жалтақ келеді, не істеп жатқанын білмейді. Әр жағдайға байланысты жоспары өзгере береді. Демек түбінде ешқандай бір нәтижесі болмайды бұның деген. Жоқ, дұрыс, сөзіңізбен келісем. Негізінде мынандай нәрсе ғой. Осы күнге дейін менде де мынандай нәрселер болды. Чтоб алдыған қойған мақсаттарыңа жетемін, осы күнге жетемін. Бірақ аяқ астынан мынандай бір ситуациялар керісінше. Сен бұны армандармен шатастырып жатсың. Армандар емес. Арманыңды айтпа, орындалмай қалады емес. Жоспар, яғни мен таңғы 6-да тұрамын. Мен мына жаққа барамын деген сияқты жоспарлардың жиынтығы бойынша мен мына оқуға орнына түстім. 4 жыл бойында былай істеймін де, дипломымды алып, жаңағы білімімді алып мына жаққа жұмысқа тұрамын да, жоспарым бойынша ол жүріп кетсе мына жақта мынандай деңгейге шығамын. Бұл жоспар. Менде бір күн, бүгін мысалға бір күндік мысалға жоспарымды айтатын болсам, мысалға азанда тұрдым, студияға келдім, мынандай нәрсе істеймін, мынандай контент түсіремін, мынандай нетемін деген сияқты қып, біреумен видео түсіремін деген сияқты. Бірақ ондай нәрселер маған керісінше болады. Мен содан айтқым келмейді. Түсініңізші, ал неге керісінше болады? Өйткені сенің өмірің саған тәуелді емес. Өйткені кез келген фактор сенің өміріңді өзгертіп жіберуі мүмкін. Мен содан кейін өзіме сондай принцип ұстап алғанмын, что маған аяқ астынан болған жағдайды, маған жаман жақты, жаман нәрселер келіп жатса да, мен соны жақсыға айналдырып отырсам, сосын айтқым келмейді ондай нәрселерді. Түсіндіңіз? Сосын жаңағы Айсажан шатастырып отырсың ғой, Айбектің айғайлап отырғаны мыс па деп. Ол керісінше мыстың жоқтығы. Мыс деген өте жаңағы дәл тауып халқымыздың тоқ нүктесіне тауып жатқан дүние, айтқан дүниесі. Өйткені адамның ағзасы микроэлементтерден құралады ғой. Және мыс микроэлементтердің бірі. Мысы бар немесе мысы жоқ адам деген сөз тек қана биологиялық түрден қарасақ. Мысты жоқ қылатын стресс гормондары. Стресс деген, яғни сен жалтақ болсаң, не істеріңді білмесең. Мысалы, қарапайым мысал. Айбектің Дилбарға айғайлағаны емес. Мысалы, келе жатыр екеуі, мысалы, Турцияда жүр, паспорттары жоғалды. Сен не істейсің, Дилбар? Сен жалтақтайсың да, бірінші күйеуіңе қарайсың, дұрыс па? Айбекке. Және Айбектің реакциясына қарайсың. Егер Айбек ана жерде сенімен бірге паника болып жатса, онда, ха, мынау да паника, енді мен шешейін жағдайды деп, рульді өз қолына аласың, дұрыс па? Ал егер ол қарапайым, іштен етпейді, қазір шешеміз. Енді азар болса, ошақта тағы да 5-6 күн тұра тұрамыз. Қазір консульствоға барып, тағы да паспорт жасатуға ұсыныс береміз. Уайымдама, қазір уайымдағаннан іштеңе шықпайды десе, әй, мынау бірдеме білетін сияқты деп сене саласың ғой соған, иә? Иә. Yeah. Сене саласың. Міне, тізгінді өз қолына алды деген сөз осы. Мысалы, Манаржанға, ей, бір жеріңді қыз, анау не дегің келіп тұр деген ол мыс емес. Мыс деген айтайын ба қандай? Манаржан інім, болды. Деген кезде көзіңнен Манаржан енді мынаған ештеңе айтпай қойын, что-то көзі тым сенімді деп қарайды да.
Aha, jarayt, boldu. Bolsa boldu, jarayt. Dündemey qalayın. Mine osımız. Közben tırgızıp otırgızat degen dünye, ayelmen ırsat degen söz emes. Kümsay. Kördün be qalay jaltaqtap ketti. İşten istegen joqmın men Kümsayğa. Bırak bir Kümsay deyip közben misal qarağanım, Kümsay ne bildirip koydum degen sıyaqtı qarap otır. Mıs degen osınday boladı. Jäne sen bunu şın mäninde Kümsaydın aytqanı dürüst bir ayeldin aldında kelip moyındap otsın ba? Менің мысым сенікінен төмендеу екен. Жағанда сол жаңағы нәрселер ғой, өзім өмірге тіке қарап, мен просто сондай нәрселерден жалтақтап қалғанмын да. Және екі түрлі жігіттер болады. Мысы басым қызды кездестірулерің мүмкін өмірлеріңде. Әбден. Және менің сендерге кеңесім, мысы басымырақ әйелдерді таңдаңдар негізінде. Неге? Чтобы Adam алып кететін деп айтам. Олай емес қой негізінде, чтобы совместный өзіңде ар жағынан өзіңді жоғары санау үшін де. Мысалға мысын айтып отыр ғой бұл. Мысы басым деген. Совместный болғанда былай ғой. Мысалы мен ең мықты оқу орнына түскім келеді, өйткені ол жақта оқу қиын, бірақ ол жақтың дипломын алсам, кез келген жұмыс орнына тұра аламын деген сөз. Мысы басым әйелді таңдайсың және өзің мынандай ойға келсең, неге оның мысы басым? Мен мысымды басымырақ қылуым керек бұның қасында деген кезде, сенің демек мысың өседі одан. Немесе сенің жолыңды таңдап, ой қой құрсын, мына қыз мықты екен, мен басқа бір әлсіз қызды таңдауға қаштым деген сөз. Демек ертең ұрпағың да жалтақтау болып келеді. Жалтақ ұрпақ өмірге келеді. Өйткені әйелі жаңағы мысы жоқ, әкесінің мысы жоқ, оның қайдан мысы пайда болсын. Сондықтан арманы биік асыл ер ұрпақтың қамын ойлайды дейді. Сен өзіңе жар емес, балаңа ана таңдап жатсың қазір. Айтып жүрсем бола ма? Әрине. Мыс мен сүнген бойымша жауапкершілік туралы айтып жатыр, доминантность жағын айтып жатыр, е? Сон айтамда негізі ол жақсы ғой, негізі. Иә. Адамның денесінде ол мыс болғаны жақсы негізі. Өйткені өмірде көп деген жетістіктерге жетеді сол арқылы. Сол мінезі арқылы мысалы, е? Мақсаттарға жетеді. Өйткені андай болады да, стержен дейді ғой орысша айтқанда. Бір қиыншылықтар болып жатса өмірде. Кейбір адамдар мысалы сынып қалуы мүмкін да ол қиыншылықтардан. Ой, болды, еш нәрсе болмайды, ана жақта уже суицид, басқа нәрселерді ойлап. Иә, иә, иә. Ал мысы бар адамдар, олар наоборот өздерін қолға алады, еш нәрсе қылмайды деп. Мен өзімді айтып келте сайын, не мысалы. Мен өмір бақи ондай болған жоқпын негізі. Бір қанша осым? 22, осы 21 жастарда шығар өзгергенім, пайда болғаны. Қиыншылықтар болса, бір нәрсе болса, қазір мысалы мен қалай қараймын? Қиыншылық емес бұл мысалы, ана ойын сияқты ғой. Қазір бұл новый уровень, бұны өту керек, оңай емес, иә, бірақ та өтсем, бұдан да керемет болады. Ал енді қазір дұрыс айтасыз, толығымен келісемін. Мадияр, неге сенің мысым төменірек Алинаның қасында, қалай ойлайсың? Жалпы қай жігіттің әйелінің алдында мысы төменірек болып тұр? Қандай жігіттің? Әйел адам негізінде жігітке қарағанда көп ақша тапқан кезде де боламын, және де андай дамыған мысалы Алина дамыған ғой. Мәселе ол емес, бірақ ол шешуші фактор емес. Иә, шешуші фактор. Өйткені мыс қашан пайда болады? Өзіне сенімді кезде пайда болады. Дұрыс қой, иә? Өзіңе стандартты түрде сенген кезде. Қашан еркектің мысы жоғалып бастайды? Қай кезде айтайын ба? Мен өз басым өткен жағдайды айтайын. Осы күнге дейін мен 18-16 жастан бастап жұмыс істеген адаммын ғой. Жұмыс істеп өзіммен өзім кетіп қалған адаммын. Ақшаға байлайын деп отырсың. Жоқ, ақшаға емес. Мәселе ода емес. Просто өз пландар құрамын. Осы алдағы өмірді осы кезде үйленемін деп үйленбедім де мысалға. Мен 20 жасында үйленгім келген, бірақ ол қыздың басқа бір себептермен болған. Содан кейін бір жоспар құрғым келмейді мен осындай нәрселерге алға қойған мақсаттарыма. Чтобы келеді, база жоқ, өзім білемін мен өзімнің қандай нәрсеге жететінімді. Қалай жетесің ей баржа? Ол жолмен жүрмейсің де. Неге мен жүріп келатырмын ғой? Іште ойлап келатырмын. Мен қазір мына жерге мынандай нәрселер жоқ, жоспарын айта алмай отырмын мысалға. Үйленемін қазір мысалға, осы жылы үйленгім келеді меніңше. Не үшін? Осы нәрсені бірақ ешкімге айтқым келмейді. Не үшін? Өйткені не үшін? Ал үйлендің, содан кейін не? Что ұрпақ өсіру үшін, қайда? Өз өзім дамыту үшін, қайда? Ұрпақты қайда өсіру үшін, өзіңді қалай дамыту үшін? Ау? Шақ мырза, мен айтайыншы, сұрақтарды мысалы кішкене тарқатқан кезде бітті, жоспарың жоқ болып кетеді. Қалай дамытасың өзіңді? Әйеліңнің қажеті қанша? Өзімді әке ретінде көргім келеді, одан кейін барып балама тәрбие бергім келеді жаңағыдай. Қандай тәрбие бересің? Бас екеуі мал төртеуі болмайды деген сияқты ғой. Демек Аллаға тапсырып қойдың малдың төртеулігін. Шақ мырза, осы мадияр сияқты жоспар құрмайтын жігіттерден мен ойлаймын, жоспар жоқ жігіттен жоспарланбаған балдар туылады деп ертең. Мен мадиярға айтып өтсем болады ма? Венерадан бір сұрақ сұрағым келеді. Венера,
Şınında hiç. Bırak endi bilmeyim. Aytalasın mı bu şınında yok mu? Ömürü iki jigitpen qatar söylesip gördün be? Boldu bak kişkentay kezde bolsa da. Şah Mirza. Boldu ya bunday fakt. Endi balalık pen şalalık pen jana kızık görüp ömürü iki jigitpen söylesip nemese ömürü iki kızpen qatar söylesken jigitler var mı mına jerde? Söylesu ma? Kadimgide arlasıp jürü. Söylesu. Yağni mına jerde bir tanıstık, mına jerde bir tanıstık ekeu bir birin. Ondai bolmagan. Botada iki jigitpen söylesip. Mına. Qaşan mıs tömendeyt. Misal Dilbarda bolgan şığar ya. İki jigitpen qatar söylesip. Oda toşna bolgan. Boldu go ömüringde. Ya arine boldu. Menin oyumşa stres dep oturmuz go. Mıs streske şıdamaydı. Joq bolup ketet. Menin oyumşa Madiyardın nege mısı kadimge tömendeu bolup jatır. Ütkeni Madiyardın jan sırtta, işte, qayda eken bilmeymiz. Kızlar köp go. Anau men söylesip jüret, mınau men söylesip jüret, mınau men söylesip jüret. Jäne bul elestetindir qanday awır stres. Jigitter Sünyetin çıkar ya mesela. Aynı bar aşnasın ben bir gece gittir, cürgen gittir sünyetin çıkar ya. Sen ana iki birbirin bilip koymasın. Olar rencip kalsa ana ayeline aitu mümkün. Ayelin bilip koysa balang dalıp başka jaka gitip kalın. Bunun barlığı stres ko. Bunun barlığın oylaysın. Janağı onu men kalay baylanısqa şığam, ananı jazıp koyğanında ayelim kalay oqmaydı. Ol için başka telefon gerek be. Ol telefonu mäşinemde kaltırıp ketuim gerek be. Ol mäşinege oturgan jerde, ayelim oturatın jerden alşaqta bol gerek. Etpese körüp koysa ekinci telefon qaydan degen sorak koyat. Bunun barlığı stres. Yağni sen karapayım ayelinin kasında oturgan kezde de jaltaqta oturasın da ne boladı eken, ne boladı eken, ne boladı eken dep. Demek senin mısın tömendey beret, tömendey beret. Ayelin tüsünbeyt nege ekenin. Bırak, sender onu şestoy çüstva deysinder. Ay, mınal birdeme büldürüp jür. Fakt jok. Bırak sezim bar. Mınal birdeme büldürüp jür. Mınan tekseru gerek degen oy tuğunday de senderdi. Ütkeni mısın basıldı, ütkeni sen stresstin içinde ömür sürüp jatsın. Al eger otbasılık ömürde bir ret közge şöp salgan köründü mi? Одан кейін ол отбасында еркектің қадыры, абыройы, дәрежесі іштеңесі қалмайды. Әйелін кешірген күннің өзінде не ұрып көндіресің, не жалынып көндіресің. Бірақ басқара алмайсың енді ешқашан ол әйелді. Өйткені ол сенен күйінді, ол енді саған жоламайды. Ол бала үшін сенің қасында болуы мүмкін, бірақ саған бір ер ретінде сенбейді ешқашан. Өйткені сен саттың оны. Сол жалтақтық па сенің мысыңды төмендетіп жүрген? Жоқ, ондай емес. Жалтақтық бар шынымен де қазіргі таңда шынымен жұмыссыз жүру деген сияқты ғой, енді уақыты жоқ қой жұмыс істеуге. Сондай нәрселер шығар, может, өз-өзімді төмендетіп отқан шығармын сол нәрсе үшінші. Мен Мадиярға айтып өтсем болады ма? Енді айта береміз ғой, бірақ енді қазір Мадиярды тексерейікші. Мысы бар қызды кездестірді, ал енді Мадиярдың табиғи шешімі. Мысы бар жігітті кездестірген, қызды кездестірген жігіт не істеу керек? Аттонын ала қашу керек пе? Таныстықты тоқтатып, жоқ әлде бұл маған қызық бір челлендж. Әрине. Деген сияқты таныстықты жалғастыру керек. Таныстықты жалғастырамыз. Әрине, мен де алар опыттарым негізінде. Шынымен де бұл деп болмай тағы. Емая кімнің сөзі сияқты. Алина. Кешір, пожалуйста. Мен өзім просто бүгін бір түрлі болып отырмын да содан кейін ғой. Арғай таныстық көргім келеді, таныстық жалғасады. Негізі ана деген кім екенін зерттеуіңіз керек қой деп ойлаймын. Сол менде жағына сұрап отырған кім деп. Алина. Жоқ, просто Анель звондаған қазанда, содан кейін Анель деп аузынан кетіп жатыр. Кім ол Анель деген? Нелә сен нелә? Қайда кешіп келген? Кешіп келген ғой бүгін, содан кейін звондаған сол. Кетпей қойды да ойымнан. Содан қорым, мос жалтақтап қалдым ба? Анель түйі не болып голове көрдің ба? Ал енді не істейміз енді? Алина, сізге қажет пе мосы төмен жігіт? Көрек. Көрек? Көрек. Саған қажет Алина мосы жоғары қыз. Я әрине қажет. Мен Алина. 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 Арғай жалғастырып көргім келеді. Мен одан әлі сабақ алатын дүниелерім де бар. Онда арғай мысым жоғары болып атса, үйленуге дейін баратын шығармын. Сізден сабақ аламын дейді. Тегін сабақтарыңыз бар ғой береді. Сабақ береміз де. Жарайды онда. Ұстазыңды алып, онда шығарып салсаң рұқсат. Қошеметтеп қояйық.